Мемлекет басшысы өзіңіз білесіздер, әрбір кездесуінде бірінші кезекте мына ауылдың жағдайын атап өтеді. Оның ішінде арнайы ауыл ел бесігі, ауыл аманаты деген бағдарламаларды енгізіп отыр, тиісті қаржыларды беріп отыр. Ол бойынша да талқылаймыз. Және де ең негізгі қазір бағыт бізде анау бюджеттен берген жол, мектеп, тағы да басқа инфрақұрылым жасаймыз. Оның барлығы дұрыс, бірақ дегенмен де сізге біз меш айтып беріп жатқан жоқпыз ба? Сізге айтып отырмын. Жігітке. Орныңыздан тұрыңыз. Жоқ, ана жақ, артыңыздасын. Сіз тыңдауға келсеңіз тыңдасаңызшы, қызық болмаса шығып кетіңіздер. Әрбір әкім тек қана бағанағы бюджеттен бөлген ақша емес, одан бөлек инвестиция тарту, жаңа жұмыс орындарын ашу. Ол мынау бюджеттің есебінен емес, жеке кәсіпкерлердің есебінен, сол кәсіпкерлерді қолдап осы жерде жаңа бір бағыттар ашу. Қазір осы жерге келерден алдын біз әкіммен тағы да басқа кісілермен талқыладық. Бұл аудан әлеуеті жеткілікті. Мал шаруашылығынан да, өсім шаруашылығынан да, басқа жағынан да байлықтар жетеді, сондықтан да әлі де көп жұмыс істеуге болады. Осы бағыттар бойынша мемлекет басшымыз нақты тапсырмаларды беріп отыр. Оның басшысы бағана айтқандай инвестиция тарту, яғни жаңа кәсіпорындар мен жұмыс орындарын ашу. Агроөнеркәсіп кешенін дамыту және су ресурстарын үнемді пайдалану мақсатында су үнемдейтін технологияларды кеңінен ендіру. Жылман жылға көріп отырсыздар, табиғатымыз өзгеріп отыр. Енді кезекте бізде жеріміз көбеймейді, суымыз көбеймейді, бірақ соған сәйкес біз өзімізді өзгеру керекпіз, үнемдеу технологияны енгізу керек. Биылдан бастап біз меже қойып отырмыз, облыста 22 мың гектарға жуық ауыл шаруашылық жерлерін біз су үнемдеу технологиясын енгізу керекпіз деп. Оған біз біраз жұмыс жасап жатырмыз, әсіресе мынау оңтүстікте тағы басқа аудандарда орналасқан біздің аймақтарда ол қарқынды жұмыс жүріп жатыр. 22 мың болса, соған тиісті қаржы 80%-ға дейін қазір ережеге өзгеріс енгізіп субсидия беруді көздеп отырмыз. Біз осы жерде былай талқылап, Қазақстан бойынша су үнемдеу технологиямен айналысатындарды шақырып кездесу өткізгенбіз. Сонда біз талдау жасағанда бір ғана завод бар екен Қазақстан бойынша капельный орошение жасайтын. Оның өзі де Алматыда орналасқан. Олар да монополист болып өз условиясын айтып отырған. Ал біздің көршіміз мына Өзбекстанда 50 заводы бар сондайдан. Сол себептен біз оны басшылыққа алып, қазіргі таңда Түркістан қаласында 2 заводты қойдық, қазір іске қосылып отыр. Одан да бөлек қызығушылық танытып, және де ашам деген азаматтарымыз табылып отыр, соны ашып. Біздің негізгі мақсатымыз заводтарды, осындайларды өзімізде ашып, бөлінген қаржы 80% субсидия беретін болсақ, сол өзімізде қалу. Және де олар ертеңгі күні табысы артады, одан бізге салық төлейді, салық төлесе біздің табысымыз көбейеді. Мынау ауыл жерлерді дамыту мақсатында инфрақұрылымдар жағынан ауыл ел бесігі деген бағдарламамыз іске асырылуда. Бұл бағдарлама 2019 жылы енген. Байдебек ауданында 2023 жылы 10 елді мекенде 24 жоба іске асыруға 1,7 миллиард теңге бөлінген. Атап айтқанда 680 миллион теңгеге Ақбастау, Ақбет елді мекендерінде 14 көше орташа жөндеу жұмыстары жүргізілді. 530 миллион теңгеге Шақпақ елді мекеніндегі Алғабас дәрігерлік амбулаториясына күрделі жөндеу жұмыстары жүргізіліп пайдалануға тапсырылды. 156 миллион теңгеге Ағыбет елді мекені спорт кешенін күрделі жөндеу жұмыстары жүргізілді. 1,2 миллиард теңгеге Алғабас, Тайман, Боралдай, Теректі, Амансай, Сарыбұлақ елді мекендерін табиғи газбен қамтамасыз ету жұмыстары жүргізілуде. 2021 жылы Амансай және Сарыбұлақ елді мекендерін табиғи газбен қамтылып отыр. Биыл Алғабас, Тайман, Боралдай, Теректі елді мекендерін табиғи газбен қамтамасыз ету жұмыстары жүргізілуде. 2024 жылы 8 елді мекенде 12 жобаны іске асыру үшін 1,3 миллиард теңге қаралып отыр. Ауыл тұрғындарының табысын арттыру бойынша бағана ауыл ел бесігі болса, енді ауыл аманаты бойынша былтыр бізде облыс бойынша 19-да
6, 19-да 8 миллиардқа жуық қаржы бөлінген, ол екінші жарты жылдығында. Ол толығымен игерілді. Соның ішінде үлесі Байдебек ауданында 1.3 миллиард теңгеге жобалар ұсынып қаржыландырылып отыр. 198 жоба қаржыландырылды. Сонымен қоса дипломмен ауылға бағдарламасы бойынша ауылдық жерлерге жолданған жас мамандарды қолдау көрсету мақсатында 2023 жылы 96 маманға 33 миллион теңге бір реттік көтерме жәрдемақы, 88 маманға тұрғын үй сатып алу үшін 455 миллион теңге көлемінде бюджеттік несиелер беріліп отыр. Және де мынау мемлекет басшымыз мектептерді жоғары жылдамдық интернетпен қамтамасыз ету бойынша тапсырма болған. Бізде былай талдау жасап анықтаған кезде 330 мектебіміз былайша қағаз жүзінде интернеті бар, 20 мегабит интернетпен қамтылған деп айтамыз, бірақ шын мәнінде оларда жетпей, сосын сол бойынша тапсырма берілді. Біз бұған жергілікті бюджеттен 400 миллионнан астам қаржы бөлініп, мынау Байдебек ауданында 33 мектепке қазір Starlink деген нелер спутник, интернет спутниктерін орнатып отырмыз. Оны білесіздер, мына Илон Маск деген инженер бар, америкалық, соны ойлап тапқаны, сол бойынша қазір бізде 33 мектебіміз 200 мегабитке дейін көтеріп отырмыз. Осы Байдебек ауданы негізгі әлеуметтік экономикалық даму көрсеткіштеріне қысқаша айтып өтемін. 2023 жылы негізінен өсім байқалып отыр. Жалпы өңірлік өнім көлемі 2021 жылдан бері 28%-ға өсіп, 2023 жылы 60 миллиард теңгеге жетіп отыр. Шағын және орта бизнес субъектілерінің саны соңғы 3 жылда 30%-ға өсіп, 2023 жылы 6 мыңға жетті. Олардың өндірген өнім көлемі 31 миллиард теңгені құрап, 2022 жылмен салыстырғанда 9 миллиард теңгеге немесе 41%-ға өсіп отыр. Өнеркәсіп өнім көлемі 2023 жылы 761 миллион теңгеге жетіп, жоспар 80 миллион теңгеге артығымен орындалған. Өндеу өнеркәсіп өнім көлемі өткен жылы 100 миллион теңгені құрап, жоспар 41 миллион теңгеге артығымен орындалған. Жалпы артығымен орындалғымен былайша айтқанда жұмыс өте төмен, нашар деп айтуға болады. Негізгі капиталға тартылған инвестиция көлемі 27 миллиард теңгеден асып, жоспар 2.4 миллиард теңгеге артығымен орындалып отыр. Құрылыс жұмыстарының көлемі 2022 жылы 16 миллиард теңгені құрап, жоспар 1 миллиард теңгеге артығымен орындалды. Енді бұлардың барлығы былай 10 көрсеткіштер деп айтуға болады, бірақ дегенмен де кемшіліктер де бар. Сол кемшіліктерді де айтып өту керекпіз. Мысалы үшін ауыл шаруашылығының өнім көлемі 2023 жылы 37 миллиард теңгені құрап, жоспар 2 миллиард теңгеге артығымен орындалса, 2024 жылы ауыл шаруашылығы өнім көлемі 41 миллиард теңге жоспарланып отыр. Жылмен жылға біз өсіммен береміз. 5 айдың қорытысымен небәрі 7-6 миллиард теңге ғана орындалды, немесе 18%. Ар жағында бізде 5 ай болса, 7 айымыз қалған, ол ертеңгі күн 41 миллиард теңгеге де қалып қою мүмкін. Ауыл шаруашылығы негізгі капиталына 18 миллиард теңге инвестиция тарту жоспарланып, бүгінгі күнге нақты 1.8 миллиард теңге ғана тартылып отыр. Бұл небәрі 10% ғана құрайды. Бұл меже әрбір ауданға берілген, бұл жай ғана цифр емес, бұның артында жұмыс тұр, жұмыс істеу керек. Сол жұмысқа сәйкес нелерді, көрсеткіштерін көтеріп отыру керек. Өнеркәсіп өнім көлемі биыл 5 айда 370 миллион теңгені құрап, жоспар 44 миллион теңгеге кем орындалды. Өндеу өнеркәсіп өнім көлемі осы жылдың 5 айында 21 миллион теңгені құрап, жоспар 12 миллион теңгеге кем орындалып отыр. Статистика департаментінің ақпаратына сәйкес, осы жылдың 5 айында Байдебек ауданында 106 өлім жағдайы өткен жылдың тиіс кезеңімен салыстырғанда 8 жағдайға өсіп отыр. Қан айналым жүйесінен 14 өлім, қатерлі ісіктен 2 өлім. Сондай ақ 16 бала өлім тіркелген, 12 жағдайға өскен. Ағымдағы жылдың 6 айында Байдебек ауданы бойынша 320 миллион теңгеге 43 мемлекеттік сатып алу конкурстер бұзылған. Міне, қысқаша көрсеткіштері осындай. Енді кезекте біз аудан әкіміне баяндама жасау үшін сөз береміз. Одан кейін сұрақ жауапқа көшеміз. Қайырлы күн, құрметті Тархан Амангелдіұлы, құрметті аудан тұрғындары.
Байдек ауданы әлеуметтік экономикалық даму көрсеткіштерін 23 жылдың қорытындысымен барлық салада жоспарға сәйкес орындалды. Биылғы жылда түйінді индикаторлардың орындалуын қамтамасыз етіледі. Жалпы өңірлік өнім көлемі соңғы 3 жылда және өзіңіз айтқанда 29% өсіп, былтыр 61 миллиард теңгені құрады. Биыл 5 айда 15 миллиард теңгенің өнімі өндіріліп, былтырғы есепті кезеңмен салыстырғанда 14.7% өсті. Жалпы өңірлік өнімнің құрылымы бойынша былтыр 61.3% ауыл шаруашылығына, құрылысқа 26.4%, саудаға 11, өнеркәсіпке 1.3% тиесілі болды. Аудан бюджетінің өзіндік кірістер жыл сайын артып келеді. Биыл 5 айда өзіндік кірістер 1.2 миллиард теңгені құрап, былтырғы жылмен салыстырғанда 49% өсті. Жыл қорытындысымен 2 миллиард 388 миллион теңгеге дейін жеткізу жоспарлануда. Жан басына шаққанда әр тұрғынға табыс соңғы 3 жылда 29% өсіп, былтыр 1.2 миллион теңгені құрады. Биыл 5 айда бұл көрсеткіш 270 мың теңгені құрап, жыл аяғына дейін 1.3 миллион теңгеге жеткізу жоспарлануда. Орташа жалақы былтыр 230 мың теңгені болса, биыл бұл көрсеткіш 247 теңгеге дейін өсіп отыр. Негізгі капиталға бағытталған инвестиция көлемі 22 жыл 21 миллиард теңге болса, былтыр 27 миллиард теңгені құрады. Биыл 5 айда инвестиция көлемі 7.1 миллиард теңгеге жетіп, есепті кезеңмен салыстырғанда 97% артып отыр. Жыл соңына дейін негізгі капиталға тартылған инвестиция көлемі 29 миллиард теңгеге жеткізу жоспарлануда. Шағын және орта бизнес және өзіңіз айтқандай саны көбейіп, қазіргі таңда 6200 адам жұмыспен қамтылып отыр. Маркетинг жүйесін қалыптастыру үшін отбасылық шағын және шағын кәсіп ретінде жаңадан өнім өндіруді бастаған кәсіпкерлерге арнайы ауданның логотипін демеушілер есебінен әзірлеп таратып, сол сауда нүктелеріне осындай жаңа түрімен шығуға қолғабыс жасап отқан жағдайымыз бар. 24-25 жылдар шағын және орта бизнесті дамыту бойынша жалпы құны 24.9 миллиард теңгені құрайтын 12 жоба іске асыру арқылы 254 жаңа жұмыс орындарын құру көзделуде. Аталған жобалардың ішінде жыл басынан бүгінгі күнге дейін 4.4 миллиард теңгеге 6 аяқталып іске қосылса, қалған 6 инвестициялық жоба бойынша жұмыстар жүргізілуде. Жобалар іске асқаннан соң, құдай қаласа, бюджетте жыл сайын 100 миллиондай теңге қосымша салық түседі деген жоспарымыз бар. Біздің аудан облысымыздың тұрғындары санынан аз, табиғаты қаталдау таулы аймақта шеткері орналасқан өңір екендігі өздеріңізге белгілі. Аудан аумағынан үлкен күрет жолдар мен темір жол желісі өтпегендіктен өндіріс орындары мен кәсіпкерліктің дамуы кенжелеп отыр. Дегенмен өзіңіздің тапсырмаңызға сәйкес ауданға инвестор кәсіпкерлер тартып өндіріс орындарын ашу мақсатында тұрлан жер асты қазба байлықтарын зерттеу мекемесінің 1965-1969 жылдары аудан шегінде жүргізген зерттеу жұмыстарын қорытындысын іздестірдік. Аталған мекеме тарап жинақталған құжаттар Алматы қаласындағы Южқазнедр және Қарағанды қаласындағы Азимут геология мекемелеріне өткізілген екен. Сол мекемелерге сұрау салу арқылы түбінде Астана қаласында Қазгеоинформ мекемесінен зерттеу қорытындысына қол жеткіздік. Қорытындыға сәйкес біздің ауданның аумағында бірнеше түрлі металдар мен құрылыс материалдарының қоры бар екендігіне көз жеткізіп отырмыз. Сол ауданның жерасты қазба байлықтарының қорытынды құжаттарын өзіміздің ірі кәсіпкерлерге ұсындық. Құрметті Дархан Амангелдіұлы, енді өзіңіздің тарапыңыздан республика облыс көлемінде жерасты қазба байлықтарын өндіретін кәсіпкерлерді біздің ауданға бағыттауға бір ықпал етуіңізді сұранамыз. Халықтың табысын арттыру мақсатында 5 айда 1223 адам уақытша және тұрақты жұмыс орындарымен қамтылды. Аз қамтылған азаматтардың атаулы әлеуметтік көмекті көрсету бойынша биыл 106 отбасыға 20 миллион теңге көмек көрсетілді. Жұмыссыздық деңгейі біздің ауданда 4.9% құрап отыр. Жоғарыда аталған іс-шаралар жұмыссыздықтың деңгейін төмендетуге бағытталған. Бұл жұмыстар өз жалғасын табады. Қазіргі уақытта іске асырылып жатқан ауыл аманаты бағдарламасы аясында несиелендіру 6 бағытта 4 ауыл округтерді Боралдай, Жамбыл, Мыңбұлақ, Бөген ауыл округтерінде жүзеге асырылады. Өткен жыл бұл бағдарлама аясында жаңа өзіңіз айтқандай 1.3 миллиард теңгеге 198 жоба қаржыланды. Ауыл шаруашылығы өнім көлемі соңғы 3 жылда 33% өсіп,
Былтыр 37 миллиардқа теңгеге жеткен. Осы жылғы жоспар 40,9 миллиард теңге болса, 5 айдың қорытындысымен 7,5 ғана миллиард теңгеге орындалғанмен, бірақ қазіргі таңда науқан болып отыр. Полеода дақылдарды жинау қарқынды жүріп отыр. Биыл ауа райының шаруаларға қолайлы болғандықтан 6 ай қорытындысымен 103%-ға жыл соңына дейін ауыл шаруашылығы өнімінің көлемін 41 миллиард теңгеге жеткізу жоспарланып отыр. 2024 жылы жаңадан 743 гектарға су үнемдеу технологияларын енгізіп, жалпы аудандағы пайдалану көлемін 2400 гектарға дейін жеткізу жоспарланып отыр. Облыста жалпы 281 200 гектар алқапта масақты дақылдар егілсе, соның 23%-ы немесе 65 000 гектарын біздің Байдыбек ауданы егіс алқабы құрап отыр. Былтыр масақты дақылдар өнімділігі ауданда гектарына 14,2 центнер болса, осы жылы ауа райының қолайлығының арқасында 1 гектардан 20 центнерден аса өнім жиналуда. Ауданда 447 000 гектар жайылым жер бар. Бекітілген жоспарға сәйкес 8 000 гектар жерді мемлекет қайтару көзделген болса, қазіргі таңда 9 300 гектар жер қайтарылып, одан бөлек тағы 3 200 гектар жерді қайтаруға сотқа талап арыз берілген. Биыл 1 гектар жерді ортақ жайылымға қайтару жоспарланып, жыл басынан қазір 121 гектар жер қайтарылды. Білім беру саласында біздің ауданда 23 мектепке дейінгі ұйымдар және 51 мектеп бар. Мектепте 12343 оқушы білім алса, мемлекеттік тапсырыс аясында мектепке дейінгі ұйымдарда 2820 бала қамтылған. Мемлекет басшысының арнайы тапсырмасымен жайлы мектеп пилоттық ұлттық жобасы аясында Шаян ауылында 300 орындық бір мектептің құрылысын жаңа дәке өзіңіз көріп қайттыңыз. Сіздің қолдауыңызбен осы жылы біздің аудандағы 18 мектепке 1,5 миллиард теңге қаржы қаралып, күрделі және ағымдағы жөндеу жұмыстары жүргізілуде. Денсаулық сақтау саласында 49 медициналық ұйым аудан тұрғындарына қызмет көрсетеді. Шақпақ елді мекеніндегі Алғабас дәрігерлік амбулаториясына 508 миллион теңгеге күрделі жөндеу жұмыстары жүргізіліп, пайдалануға берілді. Осы жылы енді Боралдай дәрігерлік амбулаториясына 657 миллион теңгеге күрделі жұмыстар жүргізіліп жатыр. Сонымен қатар ұлттық жоба аясында 2 медициналық тірек, 1 дәрігерлік амбулаторияның құрылысын жүргізуге мемлекеттік сатып алу конкурс өткізіліп жатыр. 1 дәрігерлік амбулаторияның құрылысы басталды қазіргі таңда. Ағымдағы жылы Шақпақ ауылындағы спорт кешені және Амансай ауылындағы мәдениет үйіне ұлттық қордан 300 миллион теңге бөлініп, құрылыс жұмыстары басталды. 3 жылда аудан аумағында 1,5 миллиард теңгеге 41 нысан абаттандырылып, 401 миллион теңгеге 7 саябақ пенен аллеялар пайдалануға берілді. Былтырғы жылы 217 миллион теңгеге Байдыбек ата ауылында орталық саябақтың құрылысы жүргізілді. 6 миллион теңгеге Шаян елді мекендегі көп қабатты 3 тұрғын үйдің қасбетін жөндеу жұмыстары жүргізілді. Осы жылы аудандық бюджеттен 185 миллион теңгеге аудан аумағындағы 12 елді мекенге балалар ойын және спорт алаңшалары салынады. Президенттің тапсырмасына сәйкес өткізіліп жатқан Таза Қазақстан экологиялық акция аясында бекітілген жоспарға сәйкес жұмыстар тұрақты атқарылып жатыр. Бұл жұмыстарды жүргізуге жергілікті бюджеттен 19 миллион теңге қаржы қаралып, керекті жабдықтар алынды. Өзіңіздің тапсырмаңызға сәйкес аудан бюджетінен 375 миллион теңге қаржы қаралып, абаттандыру ағымдағы жөндеу жұмыстарын атқаратын арнайы кәсіпорын құрдық. Өткен жылы екі елді мекеннің инженерлік коммуникациялық инфрақұрылымы 671 миллион теңге бөлініп, құрылыс жұмыстары атқарылды. Биыл енді мына Шаян ауылына, Шаян өзіміздің аудан орталығынан 135 гектар жерге инженерлік инфрақұрылым жүргізуге жобалық құжаттама әзірленуде. Аудандағы 50 елді мекеннің 49-ында ауыз су жүйесімен қамтылған болса, биыл 4 елді мекенге кешенді блок модульдер қондырғылар орнатылады. Нәтижесінде ауыз сумен қамтамасыз ету деңгейі 88%-дан 96%-ға дейін өседі. Ауыз су жүйесімен қамтылмаған Жаңаталап, Жұлдыз елді мекендерінде жерасты су қорлары қазіргі таңда зерттелуде. Сонымен қатар 23 жылдан 24 жылға өтпелі Шақпақ елді мекендегі ауыз су жүйелері қайта құру жұмыстары әлі жүргізіліп жатыр. Ақбастау елді мекенде ауыз су жүйелеріне қайта құру жұмыстарына республикалық бюджеттен қаржы бөлініп, мемлекеттік сатып алу қазіргі таңда конкурс өткізіліп жатыр. Құны 793 миллион. Боралда елді мекендегі ауыз су жүйелеріне қайта құру жұмыстарын жүргізуге жобалық сметалық құжаттама әзірленіп, қаржы қарастырылуда. Сонымен қатар 8 елді мекеннің ауыз су жүйесін қайта құру үшін жобалық сметалық құжаттама әзірлеуге аудандық бюджеттен 22 миллион теңге бөлінді.
Енді құдай қаласа 42 айында мемлекеттік сараптаманың қорытындысын алып, оң алғаннан кейін оның бәрін ұсынылатын болады. Бізде тағы ауданда уақыт өте келе су қоры азайған 15 елді мекеннің жерасты су қорын қайтадан іздеу барлау жұмыстары жүргізілуде. Барлау жұмыстарының қорытындысымен жаңа ұңғыма қазу жұмыстары қолға алынатын болады. Енді жолға өтетін болсақ, аудан аумағында автомобиль жолдарының ұзындығы 937 шақырым, соңғы 3 жылда 2 миллиард 856 миллион теңгеге елді мекендердегі 27 ішкі жолдар мен 73 шақырым облыстық маңызы бар автомобиль жолдары орташа жөндеу жұмыстары жүргізіліп пайдалануға берілді. Былтырғы жылы ауыл ел бесігі жобасы аясында 530 миллион теңге қаралып, 13 көшеге орташа жөндеу жұмыстары жүргізілді. Өткен жылы республикалық бюджетте жалпы сомасы 211 миллион теңге бөлініп, Қаратас пен Теректі елді мекендеріне кіреберіс жолдарына орташа жөндеу жұмыстары жүргізілді. Сонымен қатар 836 миллион теңге қаржыға 14 көше орташа жөндеуден өтті. Биылғы жылы ауыл ел бесігі жобасы аясында Кеңестөбе елді мекенінде 9 көше және Кеңсай елді мекеніндегі 3 көшеге орташа жөндеу жұмыстары жүргізіледі. Нәтижесінде елді мекендердің ішкі көшелерінің жақсы және орташа жағдайдағы үлесі 69%-дан 72%-ға жетеді. Одан бөлек 3 елді мекен Ағыбет, Бұрылдай, Шаян 15 ішкі көшелеріне және 3 елді мекен Жүзімдік, Тасқұдық, Шақпақ кіреберіс жолдарына орташа жөндеу жұмыстарына жоба әзірленіп, жоғары тұрған бюджетке ұсынылса, 8 елді мекеннің 22 көшесіне жоба әзірленуде. Бізде енді басты проблемамыз аудандық электр жүйесі болып тұр. Соның теңгерімде 1075 шақырым әуе желілері, 22455 дана бағана және 321 қосалқы трансформаторлар 9028 абонентке қызмет көрсетуде. 24-ші жылы оңтүстік транзит серіктестігінің инвестициялық бағдарламасына сәйкес 5 елді мекенде 13 шақырым әуе желілерімен 238 бағана және 4 КТП орнатылуға көзделіп отыр биылғы. Алайда аудандағы электр желілерінің толу деңгейі өте жоғары болып тұр. Транзит кәсіпорынның инвестициялық жоспарына сәйкес 24-27 жылдар атқаратын жұмыстар барлық болғаны 5.5% үлесі болып тұр қазіргі. Аудан таулы өңірде орналасқан, ауа райы және желілердің толығы жетуіне байланысты электр жарығы жиі сөнеді. Қазір заман талабына сәйкес ауыз су, мобильді байланыс, жылу мәселелері тікелей электр қуатымен байланысты. Осыған орай оңтүстік жарық транзит мекемесінің облыстық басшыларына бірнеше рет инвестициялық жоспарларын өзгеріс енгізуге ұсыныс жасадық, қосымша подстанса салуды сұранған едік, бірақ дегенмен бүгінгі таңда ол қолдау таппай отыр. Одан бөлек өздігінен электр желілеріне тартылған аудан аумағында 28 елді мекендегі 53 көше бойларында орналасқан 1290 тұрғын үйлерді сапалы электр энергиясымен қамтамасыз етуге 11 жобалау сметалық құжаттама әзірленіп, сараптамасын қорытындысын алуға жолданды. Сараптаманың 10 қорытындысы алынғаннан кейін қаржыландыруға ұсынылады. Құрметті Дархан Амангелдіұлы, осы аталған жобаларға қаржы бөлуге бір ықпал етсеңіз, өйткені Байдыбек ауданында ең бір күрделі мәселелердің бірі осы электр жарығы. Аудан аумағында орналасқан 21 елді мекен немесе 30 мың халық табиғи газ жүйесімен қамтылған. Ағымдағы жылы 21 нысанды газдандыру жұмыстары жүргізіледі. Оның 15 нысаны 23 жылдан өтпелі болса, 6-ау жаңадан басталып жатыр. Осы жылы 8 елді мекен және 1 мөлтек ауданда құрылыс жұмыстары аяқталды. Нәтижесінде 29 елді мекен немесе 37 мың халықтың табиғи газбен қамтылады. Одан бөлек 5 елді мекенді табиғи газбен қамтамасыз ету жұмыстарына жоба әзірленіп, жоғары тұрған бюджеттен 1.6 миллиард теңгеге қаржыландыруға өтінімдер ұсынылды. 8 елді мекенге жеткізуші және ішкі газ тораптарының құрылысына жобалық сметалық құжаттама жергілікті бюджеттің есебіне әзірленуде. 3 елді мекеннің халық саны аз болуына байланысты табиғи газ құбырын тарту жұмыстары экономикалық тұрғыдан тиімсіз болып саналады. Құрметті Дархан Амангелдіұлы, өзіңіздің тікелей қолдауыңызбен 24-ші жылы облыстық бюджет есебінен ауданға 2.8 миллиард теңге қаржы бағытталып, өзекті мәселелердің шешілуіне септігін тигізіп отырғаны үшін аудан халқының атынан өзіңізге алғысымызды білдіреміз. Құрметті кездесуге қатысушылар, ауданда 23 жылы атқарылған жұмыстар мен 24 жылға межеленген жоспарларға қысқаша тоқталып өттім. Өткен жылы облыс әкімі Дархан Амангелдіұлы өздеріңізбен өткізген 2 кездесу барысында 10 мәселе көтерілген болатын. Аталған мәселелердің шешу бойынша тиісті жұмыстар атқарылып, өз шешімін табуда. Жалпы сіздер көтерген 10 мәселенің қазіргі таңда 4-і орындалып,
қалған алтауы орындалу үстінде. Яғни мәселелер шешу үшін бюджетке қаржы керек, соны қарастыру, соның бәрін уақыт талап ететіндіктен ол қазір жұмыс атқарылып жатыр. Нәтижесінде көтерілген сұрақтардың бәрі өз шешімін табады. Алдағы уақытта өзекті мәселелерді шешуге және ауданның әлеуметтік экономикалық дамуына қатысты жүйелі шаралар қабылдап, тиісті жұмысты атқарылатын болады. Баяндама аяқталды. Назар салып тыңдағандарыңызға рахмет. Бағана мынау елді мекендерді табиғи газбен қамтамасыз ету бойынша айтып өтті, соны тоқтатпаңыздар, жобалар дайындаңыздар. Біз орталыққа ұсынып, қолдау тапса, оны ары қарай жалғастырамыз. Дұрыс болар еді. Мынау ауыз су бойынша 50 елді мекен, 6 елді мекен ауыз сумен қамтамасыз етілмеген. Бағана КБМ қоямын, орнатамыз деп айтып отырсыздар ғой. Оларға толығымен қаржыны біз қолдаймыз. Бірақ дегенмен де сіз қарап отырыңыз. Одан бөлек бізде 9 елді мекен ауыз суды кестемен алып отыр. Оны сіздерде мекеме бар ғой. Бар, Байдібек су бар. Yeah, мекемеге арқылы немесе былайша біз онда толығымен қолдауға дайынбыз. Егер де сіздер ұсыныс беріп, жобалар ұсынатын болсаңыздар. Ұсынамыз. Бірінші кезектегі мәселелер олар электр жүйелерін, оны айтып өтсіз. Бізде 10 шақты транзит бар ма? Басшыларың жоқ па? Басшы бүгін келе алмады, техникалық директор Ташымовта болады. Бізде білесіз ғой, сәл қыс басталды, жаңбыр жауды, свет өше береді Байдібек ауданында. Кеше созақта да сөйлестік, ол жерде бір подстанцияның құрылысын жасап жатыр. Және де Абай ауылына бөлек таудың жанында емес, ары қарай шегіндіріп бағаналарды орнатып жатыр. Ол ертеңгі күн қыстың құламайтын шығар. Ал Байдібекте қандай жұмыс жасап жатыр? Байдібекте биыл жоспарланған жұмыстардың бәрі 70%-ына жетті. Биыл бөлінген ақшалар мен материалдардың бәрі толығымен жетті. Сентябрь айына дейін 5 елді мекендерде трансформаторлар ауысты, линиялар тартылып отыр. Басшылығы ауысты жақында, білсеңіз. Одан кейін Астанадан арнайы проектный группаны шақырып, Таврида Электрик деген. Қазір осы автоматиканы енгізбекшіміз. Боралдай, одан кейін Амансай ауылдарына қарай кететін линияларда ара қашықтығы ұзақты, соған қазір проект жасалынып жатыр. Енді мен білмеймін, не жасайтын, технический жағын өздеріңіз білесіздер ғой, бірақ свет өшпейтін болу керек қой, бітті ғой. Ол қалай жасайсыздар, немен жасайсыздар, ол сіздердің мәселелеріңіз. Түсінікті. Криминогендік жағдай бойынша 5 айда 48 қылмыс тіркелген, қылмыс түрлері бойынша өсім байқалып отыр. Ауыр қылмыстың 10 оқиғасы тіркеліп отыр. Ауырлығы орташа қылмыстың 16 оқиғасы, әйелдерге қарсы жасалған қылмыс 6 жағдай, есірткімен байланысты 7 қылмыс орын алған. Бұл бізде полиция қайда? Құрметті Дархан Амангелдіұлы, бастықтың жедел істер жөніндегі орынбасары, міндетін атқарушы Бексұлтан Ермекбайұлы болады. Қылмыстың өсуі бойынша біз жылдың басында топ ұстағанбыз, қылмыстық топ мал ұрлығы бойынша. Соның салдарынан қылмыстарымыз рани судимий бойынша және ауыр қылмыстар санатындағы қылмыстар бойынша өсіп отыр. Сол өспеу керек қой, не жасап жатырсыздар соны өсірмеуге? Қазіргі таңда прокуратурамен бірге совместно өзіміздің жоспар бойынша іс-шаралар атқарып жатырмыз. Жалпы қылмыстардың өспеуі алдын алу бойынша, профилактикалық іс-шаралар бойынша основной жаңа жергілікті полиция қызметімен қазіргі таңда 108-109 деген баптар бар. Жаңа семейный скандал қылмыс болып тіркеліп жатыр. Оның да қылмыс болып тіркелуі сол қылмыстың өсуіне әсерін тигізіп жатыр. Бізде келісім бар. Егер де сіздерде бағанағыдай динамика нашар болатын болса, ондай болса біз ұсыныс береміз, білесіздер ғой. Дәл солай. Сол себептен егер де осы жұмыста істейм, ары қарай көрсеткіш берем десеңіздер, жұмыс жасаңыздар. Ал егер де ондай жасаймасаңыздар, онда ренжімеңіздер. Түсінікті, қабылданды. Енді кезекте сұрақ жауапқа көшейік. Сұрақтарыңыз болса, қоя беріңіздер.
Саламатсыздар ма? Ақпастау ауылы округіне қарасты Жолғабас елді мекенінің тұрғынымын. Аты жөнім Тасболат Айгүл. Былтырғы жылы ауылымызға газ құрылысы жүргізілген еді. Сол қашан қосылады? Соған кішкене жәрдем берсеңіз. Бізде газге қосымша республикалық бюджеттен 10 миллиардтан астам қаржы бөліп отыр биыл. Соған қай жерде жетпейді, солардың бәріне біз бірінші кезекте беріп отырмыз. Бізде қайда экономика? Қанат бар ма Ақбастау биыл бізде? Ақбастау бар. Қашан аяқталады? Ол құрылысы жаңа администраторға байланысты. Қаржы толық қаралған ғой. 80% қаралған. Қаржы қаралған, қазір конкурс өткен, мердігер анықталған. Өрде ішкі жұмыстар жолға басты жүргізген, қазір оған подводящий кеңес арқылы өтеді екен. Сол кеңеспенен общий магистральдың ортасында, қателеспесем, 87 миллион теңгеге конкурс өтті. Конкурс өтті, ол биыл тапсырмайды ондай болса? Биыл тапсыру керек оны, үлгері үлгере ма? Иә, өрде ішіле алыс емес, 7 километр. Онда управление ЖКХ. Сіздер бақылауға алыңыздар. Бірақ бізде мынандай жағдай болып қалады да, біз газды өткізіп бергенмен сіздер анау пештерді бұзбай тұрыңыздар. Өйткені анау газ берген кезде тағы бірдеңке ақаулар бірдеңкелер шықпауы мүмкін да. Кейбір кездерде бізде сондай жағдайлар болған, газды өткіземіз, сосын береміз дегенше күн суып кетеді да, бірақ пешкілерін бұзып қойғанда. Бізді газды өткізіп, газды мынау ашып тексергеннен кейін, сосын сіздер анау тиісті мекемелермен келісімшартқа отырасыздар да, сосын анау ШРП-дан үйге кіргізесіздер. Оған да жоба керек, оған да бөлек өздеріңіз жасау керексіздер да. Біз есіктің алдына дейін алып барамыз. Биыл бітіреміз деп отырмыз, қаржы биыл қойылған болса, онда толық биыл игеріп біту керек. Онда биыл газ болады. Рахмет. Ассаламу алейкум. Кадиров Түсінбек, Жоғарылды елді мекенінің биі. Мен де газ мәселесі жөнінде былтыр жылғы 2023 жылы газ құрылысы жұмысы істелінген. Биылғы жылға газ істелініп толық бітті. Ауылға келетін газ тасымалдайтын тұрбасы әлі істелінген жоқ. Газ биыл 24 жылға берілмеген соны білейін деп. Сол бағана ашар айтқан, не? Подводящий газ жоқ қой. Подводящий ғой, ішкі нелердің бәрі жүргізілген подводящий. Іші құрылысының бәрі біткен. Подводящий заказчик сіздер ғой. Өрде де ауыл ел бөлігі бойынша 150 миллион теңге бөлініп конкурс өткізілген. Қаржы толығымен қаралып отыр ма? Толығымен қаралып тұр. Өрде 33 миллион облыстық бюджеттен, ауыл ел бөлігінен 150 миллион. Общий 183 миллион болып тұр. Толығымен қаралып. Толығымен қаралып. Ондай болса биыл біту керек. Бағана елді мекеннің ішкі жүйесін өткіз деп отырсыз ғой. Ол өткізген болса, бағана подводящийге біз 150 миллион теңге республикадан, тағы да қосымша облыстан берген екенбіз, оны биыл бітіреміз. Бірақ оны бақылауға алыңыздар. Болды, қабылданды. Құрметті басшылар, ассалауму алейкум. Дархан Амангелдіұлы, келген қадамыңыз құтты болсын. Мінекей бұл мемлекетіміздің басқарып отырған президентіміз Қасым Жомарт Тоқаевтың сайлауалды бағдарламасының кезең-кезеңімен өз дәрежесінде іске асыватқанының бірден бір белгісі деп білеміз. Мінекей рахмет, халықпен жүздесіп жатсыз. Қызылжар ауылы кішкентай ауыл болса да бірнеше проблема мәселесі бар еді, бірақ кезең-кезеңімен жақсы өзіңіздің сарабдал басшылықтарыңыз арқасында президенттің саясатын қолдау мақсатында іске асып жатқан іске біз ризамыз. Мен былай деп айтқан болар едім халыққа, көпшілікке, бәріне де. Әрбір адам елін, жерін жақсарту үшін сол жердегі қариялар, сол жердегі сауатты азаматтар, сол жерді басқарып отырған ел азаматтары сауатты жұмыс істей білу керек. Қай уақытта да мен өзім тікелей тәжірибемде бар.
Мысалы үшін, облыстың басшыларында бірнеше рет болдым. Міне Қанат Қайтпеков мырза қатысып отыр. Жол басқармасы, медицина басқармасының басшылары қатысып отыр. Алдында бірнеше рет болдым. Рахмет. Барған мәселелерді жүйелі саналы түрде жақсы шешіп жатыр. Біз оған ырзамыз. Мен жақында кеше аптаның өзінде Астанада болдым. Медицина министрлігінде, көлік министрлігінде, су және шаруашылық министрлігінде болдым. Ол жақтағы сарабдал саясат өте керемет. Барғанда ешқандай тоқтаусыз менің өзімнің осы ел халқым үшін жасаған ұсынысымды айтайын 100% қабылдады. Соның нәтижесі осы аптаның ішінде келіп, алғашқы комиссия келіп жұмыс істеп жатыр. Мен сіздерге, Дархан Сатып Амангелдіұлы, сіздердің басқарып отырған салаларыңызға президенттің алдына қойған мақсатын іске асыру барысында жасап отырған істеріңізге мұндай рахмет айтамыз. Қызылжар ауылына 3 километр жол тартылды. Мінекей, әуелі Құдай осы жігіттердің арқасында қазір тендер ойналып жатыр. Осы тендер ертерек аяқталса біздің қуанышымыз сол. Жұмыстарыңызға табыс тілеймін. Барлық уақытта ел тыныш халық аман болсын. Барлықтарыңыз осында игілікті істерді халықпен шырайы түрде бас қосып, шырайы түрде осында пікірлесулеріңіз Аллаға ризалық жалғыз берсін. Рахмет. Сізге рахмет. Мынау сайлауалды бағдарламасын еске түсірсіз ғой. Мынау енді аудан әкімі сайлауға түскеннен кейін өзінің бағдарламасы бар. Ол бағдарлама бойынша бұл кісілер де есебін береді. Осы халық алдында, осы сайлау алдында жасаған бағдарламасы бойынша қалай іске асырып жатқан. Ол ауданда өзінің күшімен бағана инвестиция тарту, жұмыс орнын ашу, және де бағана газ, су, свет мәселелері бар. Ол жағынан біз де қамтамасыз етуге атсалысып, облыстан да және де республикаға да ақша сұрап оны қамтып отырамыз. Су мәселесі бойынша 100% біз қандай жағдай болса да оны шешуге міндеттіміз. Қалған басқаларының бар, свет мәселесі, газ мәселесі бірінші кезекте инфрақұрылыммен. Ал қалғандарын енді әртүрлі жағдай болады. Бір кезде қаржы тапшы болады, бір кезде жеткілікті, бірақ дегенмен де оның бәрін сайлауға түскен кезде берген уәдесін бәрін орындау керек. Дұрыс. Орындаймыз. Рахмет. Сұрақ бар ма? Дұрайым шығаймын. Қазан ақысы. Құрметті Сатыбалды Амангелдіұлы мырза, қош келіпсіз Бәйдібек ауданына. Мен мынау мыңбалақ ауыл әкімшілігінемін. Аты жөн Қошан Кіребек, пенсионер педагогпын. Біздің ауылда су да бар, газ да бар, түнгі жарық та бар, бәрі жағдайымыз жақсы. Бір жеңшелеріміз айтқан екен, Құдайға шүкір тірліктің бәрін үйде тындырып отырық деп. Ал бірақ жергілікті жерде халықтың бір арманы бар, мына жастардың әсіресе, мына спорт кешені деген. Сол спорт кешені арман болып отыр біздің елді мекенге. Оның жылда орнын сыпырып, орнын тазалап қоямыз. Ал енді ауылда бірнеше спорт жетістіктер бар. Күрестен болсын, Бәйдібек ауданында тарихта болмаған 5 дүркін әлем чемпионы шықты, 2 чемпион бар. Одан кейін теннис саласынан, волейболдан, одан кейін мынау асық ұлттық ойын, одан да республикалық жарыстан алдыңғы жүлделі орындарды алып келген жігіттер, оқушылар бар. Ал енді сол ауылдың жағдайында, қазіргі жағдайда өте зәру осы спорт кешені керек болып тұр бізге. Ал енді мектепте бір спорт кешені бар, оған енді сыймайды, уақыт та тар, көбінесе жастар ойнап жатса көрермен болып қайтады ғой, күтіп залды. Ал енді мен өзім куәсі болдым, қыстың кезінде бір үлкен бір үйде алып 200 литр бөшкені жарысын кесіп тастап, ортасына от жағып шыныққан жаңағы күрескен балаларды. Ал енді сол ауылда отырып сондай дәрежеде жетіп, чемпион деген көрсеткішке жеткізіп отыр, ауылдың мақтанышы болып отыр. Ал енді ауылдың арманы осы құрметті Дархан Сатыбалды мырза, осы кешенге, спорт кешеніне жақсылап көңіл бөлсеңіз. Біздің өтінішіміз осы, бұл елдің өтініші, халықтың өтініші. Рахмет сізге. Сізге рахмет. Спорт кешені бойынша жобаны жасап беріңіздер, біз ауыл ел бесігі бағана бағдарлама бар дедім ғой, инфрақұрылыммен қамтамасыз ететін ауылдарды. Соған ұсынып көреміз республикадан. Біз облыста оған қаржы жетпейді. Біз дотационный, былайша айтқанда, облыс болғаннан кейін біз оны орталыққа ұсынамыз. Сосын сол жақтан қолдау тапса, біз оны қаржыландырамыз. Бірақ дегенмен де біз мынау спорт кешендерімен қамту деңгейі бар. Әрбір ауданның несін шығардық біз. Мынау Бәйдібек ауданы, Түлкібас ауданы, Төлеби ауданы ең жоғары көрсеткіштер.
спорт кешенин жанын. Басқа аудандар мен енді тек қана Байдыбек ауданына келіп есеп бермеймін, басқа аудандарға да барам ғой. Ол жерде айтады, неге Байдыбек ауданында осынша спорт кешені бар, бізде жоқ дейді. Соны сұрақ қойғанда мен не деп жауап берім білмеймін. Бірінші кезекте әрине мен ондай сұрақ болғаннан кейін қаржым өзім болып жатса, бірінші кезде қай жерде тапшы, сол жаққа бірінші қамтамасыз етемін. А одан кейін соған сәйкес деңгейге қарап, қамтамасыз етілген деңгейіне қарап біз қаржы бөліп отырамыз. Мен айтып отырмын ғой, бір рет осы жерде де мен қателеспесем сұрақ қойған. Мен өзім мына келес ауданынан, келес ауданы совет үкіметі алғаннан бері бір спорт кешені соғылмаған екен. Ана Сарғаш ауданына қосылып кеткенде кезінде, сөйтіп әрлік нәрсе сол Сарғаш төңірегінде салына берген, ары қарай салынбаған. Сол себептен бірінші рет бірінші спорт кешенін ғана қойдық аудан орталығында. Сол сияқты әрбір районның өзінің несіне деңгейіне қараймыз, қанша осы спорт кешендерімен қамтамасыз етілген деп, соған сәйкес жасаймыз жұмысты. Рахмет. Құрметті Дархан Амангелдіұлы, рас, ауданда да облыста да біраз кемшілік бар шығар дегенде біздің көңілімізді тоятын мәселе оң істер көп, атқарылған істер көп. Сол атқарылған істер кеткен кемшіліктің орнын толтырам деген мақсатта атқарылып жатқан. Оның деңгейі жақсы. Жаңа өзіңіздің сөздерін естідік, аудан әкімінің баяндамасын естідік. Жалпы мен өзім ауданның құрметті азаматы Серікбай Түржен деген ағам боламын. Облыста атқарылып жатқан тірліктің 70-80 демей 56% жақсы білемін. Газет, бақырлар құралдарынан, өзіңіздің баяндамаларыңыздан жер жердегі. Оның кейін аудандағы атқарылған жұмыстарды 89-90% беремін. Жалпы өсім бар, еңбек бар, ынта бар, жігер бар. Бірақ тек бұл жерде сабырлық керек сияқты. Қойып отырған сұрақтар орынды, ана атқарылмай жатқан істерін күту керек сияқты, болу керек сияқты дегенде ізденіс пен жауапкершілік те керек сияқты. Сол енді біраз адамдар сөйледі, пікіріңізді естідік. Рахмет, мына келгеніңізге рахмет, халыққа есеп бергеніңізге рахмет, аудан әкіміне рахмет. Осымен жарыссөзді тоқтата тұрып бір бәте берсем деп тұрмын. Мен де бір қорытынды айтып жіберсем. Иә. Рахмет. Мен айтайын деген мынау өздеріңіз естіп жүрсіздер ғой, қазір бізде экологиялық таза Қазақстан деген акциямыз басталып кетті. Ол ұсыныс біздің президентімізден беріп, тапсырма беріп отыр. Әрбір аудан, облыс барлығын қарап, оған арнайы бағдарлама жасап, арнайы мынау орталықтан келіп тексеріп те қарап кетіп отыр. Соған сәйкес әрбір аудан тұрғындарымен кездескенде мен сол акцияға қосылуға шақырамын. Біз өз ауламызды, өзіміздің ауылымызды тазалап отырмасақ, бізде сырттан келіп ешкім тазалап кетпейді. Мына қараңыздаршы, мына жерде әдейі біз сүріп келіп көрсетіп отырмыз. Біз бұндай суреттерді өзіміздің әрбір апта сайын аппаратпен аудандарды ұрып, аудан әкімдерін ұрысып, айтып, сын айтып отырмыз. Мына жерде сендерде мынандай не мусор жатыр, неге қаралмаған, неге тазаланбаған деп. Бірақ бір әкімнің күшімен біз бұны жолға қоя алмаймыз. Оны қоғам болып жұмыла жасау керекпіз. Егер де мына жерге былайынан тастап кетпесе, мысалы үшін мусорларды, бұл жер таза болар еді. Оны сырттан әкелмейді ғой, басқа мемлекеттің адамдары келіп тастап кетіп отырған жоқ, аспаннан түсіп отырған жоқ, өзіміздің тұрғындар соны жасап отырған. Соны осы жерде әрбір кездескенде аудан ен белсенділер келеді ғой. Сол себептен осы сәтті пайдалана отырып сіздерді осы тазалыққа шақырамын. Тазалық болмаса бізде ешқандай жұмысымыз алға баспайды. Мына аудан әкім келе салып маған жобаларын көрсетіп отыр, мына жерде өзен жағасын біз абаттандырып, біздің 15 мың халық Субботова-Воскресенье күні Шымкентке кетіп қалады екен дейді. Сол жаққа барып қыдырып келеді, басқа қылады дейді, өзімізде демалыс аймағы жоқ басқа деп айтып отыр. Бірақ мынандай жағдай болса, ертең күн қайда демалыс аймақтар ол? Ертең ол жерде мусорға толады ғой. Сондықтан мынандай жағдай бұл әрбір тұрғындардың сол жердің елді мекенін былайша айтқанда мәдениетін көрсетеді ғой. Бұл деген сөзіміз бізде қазір сырттан келетін инвесторлар немесе туристер келетін болса бұдан көріп шошиды. Бұл жерге келмейді екінші. Көп жерге, мен де өзім әкім болғаннан кейін
басқа нелер командировкаға барам, басқа жерлерге де қарап отырамын ғой. Қандай екен деп, өз әдет болып қалады екен. Жүрсең бол, жолын қарайсың, ана тротуарын қарайсың, мусор қай жер жасалған, көгалдандыруын қарайсың, сөйтіп жүресің, салыстырып жүремін де өзім. Бірақ дегенменде енді бізде бұны қолға алу керек. Сосын да біраз көшелерді көрдім, актив краскілен туырланған екен заборлары. Дегенменде ол аз. Әрбір тұрғын өз үйін ауласын көгалдандырып, гүл тағы басқарын егіп, ағаштарын егіп көгертіп отыру керек. Біз сондай бір өзгеріске келмесек, бізде ешқашан бізде даму деген болмайды. Ол ең кішкентай, ең өзімізге қоятын бір міндет қой әрбір тұрғын. Одан бөлек әрине біз бағанағы сұрақ қойғандардың бәрін көріп отырмын, бізде тек қана мынау бюджеттен ақша беріп соған істеу ғой. Жарайды, мен әрқашанда айтамын, мен мынау бюджеттен мүмкіншілігіне қарап, экономика мүмкіншілігіне қарап біз оның бәрін қамтамасыз етіп отырамыз, светінде, жолында, басқасында. А бірақ халықтың өзі кәсіп ашып жұмыс істемесе, ол ешқашан бақытты болмайды ол жерде халық. Мысалы үшін сізге мына больницаны соғып керек, мектебіңіз болсын, барлығы болсын, ал сізге табысыңыз төмен болып, балаңызға дұрыс киім алып бере алмай, немесе ана репетитор алып, оны дұрыс жұмсай алмасаңыз, сіз ешқашан бақытты болмайсыз. Ал егер де сізде байлығыңыз болып, жұмыс істеп, бір табысыңыз болса, сіз бағана жолда керек емес, оны өздеріңіз сапаластыр керек болса. Сол үлкен проблема бізде, біз тәуелдіміз. Тәуелсіздігіміз бар, шекарамыз барлығы бар, бірақ осы жерде отырған бәріміз біз тәуелсіз деп, толық деп айтылмаймыз. Себебі біз экономика жағынан, енді мына жерде осы тек Қазақстанда өнім шыққан киімдер қалсын десе білесіз ба не болады мына жерде? Бәрін жаңалаш қаламыз, өзіміз кішінеме жоқ қой. Тәуелсіз деген тек қана шекараман есептелмейді, тәуелсіз деген ол біз тамақтан бастап киім кешек, барлық бұйымдар өзіміз шығару керек, сонда біз тәуелсіз толығымен боламыз. Сондықтан осы жерде менімен бірге бір Қытайға да осы Байдыбек аудан азаматтары да барды, көрді, қалай дамып жатқан ол жерде. Оны үйрену керек, одан былай қорқып немесе тағы басқа жағынан қарау керек емес. Оңтүстік Кореяға бар, тағы басқа елдерге барып отырмыз. 100 миллион халқы бар жерлерде бір мусор табылмады мен. Бір жұмыс жасап жатқан техника жоқ, адамдар жоқ мусор тазалап жүрген. Себебі просто тұрғындар тастамайды екен ол жерде. Қолында мусор бар ма, мына суын іше ме, өзімен бірге алып кетеді үйіне. Темекісін шеге ме, қайтадан темекі шегетін несін салады да қайтып алып кетеді. Соған жету керекпіз, сонда бізде бір тәртіп болады, тәртіп бар жерде барлық нәрсе даму болады. Сонда бағанағы жастарымыз мынау субботы воскресенье күні Шымкентке шығып жүрмейді. Сондықтан аудан әкімімен бірге сіздерді іздеңіздер, қараңыздар. Кәсіпорын, өндіріс бұл жерде бағана көрсетті ғой, қазба байлықтары жеткілікті басқа аудандарға қарағанда. Соны дұрыс ұтымды пайдалану керек. Сіздер де атсалысыңыздар. Сонда біз бір деңгейге, бір даму барысына барамыз. Ана мен осы жерден кетіп жатқанда бір кәсіпкерлермен кездестім. Бізге жер көрсетіп берсеңіздер, біз сіздерге бір шөп өсіруді үйретеміз дейді. Ол не шөп десем, шөптен авиакеросин шығарады екен. Мен өзім бірінші рет естіппін, шөптен нәрсе шығады, дәрі шығады, басқа шығады. Бірақ бір гектардан 3 тонна авиакеросин шығарамыз дейді. Ан ғылым деген қалай дамып кеткен. А біз бұрынғы ата бабамыздың кәсібін білеміз, одан басқа ештеңе білмейміз. Мал бағамыз, бағанағыдай егін егеміз, болып басқа ештеңе жоқ. Қазір ол да өзгеріп кеткен. Сондықтан бұл жерде әлеуеті өте жоғары, соны дұрыс пайдаланып арғы бірге жұмыс істеу керекпіз. Рахмет. Рахмет, мынау мәнді де сәнді жақсы тақырып қозғадыңыз. Біздің Байдыбектердің санасына жеткендей болды, жетесіне жеткендей болды. Тазалық ол тек қана Байдыбекте емес, бүкіл Қазақстанға қажет мәселе. Ал енді президентіміз Қасым-Жомарт Тоқаевтың өткендегі құрылтайдың 3-ші отырысында айтқандай, біздің ардагерлер жүктеген сенімі міндетіне сай біздің Байдыбекте ардагерлер кеңесі жақында ғана отырыс өткізіп, осы тазалық мәселесін қарадық. Сөйтіп жер-жерге барып есеп беру жинасында
осында осын бір күндерде бірінші мәселеді қойып, халықты жұмылдыруға, есілендіруге, осын тазалықты арттыруға деген өзіміздің күш жігерімізді жалпы айтып, білімімізді әлгі кесек-кесек ағылайтып жүрген зиялы қауым деген сияқты мен ардагерлер кеңесі төріп отыр. Біз бұл мәселені дұрыс айттыңыз, біз бұрыннан осы алғаш күннен бастап қолға алып жатырмыз, орындаймыз, орындалады. Рахмет.